Сәлеметсіздер тыңдаушылар. Бүгін сандық әдістер пәнінің 9-шы дәрісі. Тақырыбы ең кіші квадраттар әдісі мен квадраттық және сызықтық аппроксимациялау. Слайдта бүгінгі дәріс сабағының жоспары көрсетілген. Дәрістің мақсаты ең кіші квадраттар әдісі мен квадраттық және сызықтық аппроксимациялауға үйрету. Ең кіші квадраттар әдісі. Бұл әдісті қарастырмастан бұрын алдыңғы дәріс сабағында қарастырылған Ньютонның бірінші және екінші интерполяциялық формулалары, Лагранждың интерполяциялық формулаларын көмшел құру арқылы қарастырып отқан y(f(x) функциясы кестелік түрінде берілген мәндерінің аралық мәндерін алуға мүмкіндік туған болатын. Бірақ бұл қарастырып өткен әдістердің барлығында үлкен ауқымды есептеу жүргізіледі. Және де ол көмшектерді қарастыру барысында, яғни кестелік функцияның түйініктерлеріндегі мәні мен ізделінді көмшектердің түйініктерлерінде мәндерін өзара бір-біріне бестестіру мәселесі өте қиынға соғады. Себебі кестелік күйінде алынған функцияның мәндері мен аргументтің мәндері эксперимент негізінде алынатын болғандықтан. Екінші мәселе, егер де қарастырып отқан кестедегі түйініктерлердің саны көбейген сайын, қарастырып отқан алдында айтылған әдістердің көпшілігінің қолдану тиімділігі төмендей түседі. Сондықтан біз осы мәселені шешу үшін басқа жолдарды қарастыруға тура келеді. Яғни ол үшін біз қарастырып отқан көмшілікті бірінші PKX көмшілік түрінде қарастырып аламыз. Бұл көмшіліктің дәрежесі K қарастырып отқан кестедегі түйін нүктелерінің санынан әлдеқайда аз. Сонан соң төмендегі екінші формула бойынша біз функцияның ауытқуын құрамыз. Бұл ауытқуды квадраттық ауытқу деп атайды. Осы квадраттық ауытқуды ашып жазатын болсақ, үшінші түрдегі S функциясын аламыз. Бұл қарастырып отқан S функциясы A0, A1 және сол сияқты аян коэффициенттеріне байланысты көп айнымалы функция болып табылады. Сондықтан осы көп айнымалы функцияның біз минимум мәнін қабылдата етіп таңдап алуымыз керек. Сондықтан да қарастырып отқан әдіс квадраттық аппроксимация деп аталады. Енді бұл әдісті қолдану барысында біз математика талдау сабағында қарастырып өткен көп айнымалы функцияның экстремум табудың қажетті шартын пайдаланатын боламыз. Яғни құрылған үшінші түрдегі S функциясынан A0, A1 және сол сияқты AN коэффициенттері бойынша дербес туындыларды тауып, оларды нөлге теңестіреміз. Сонан соң төртінші түрдегі теңдеулер жүйесін аламыз. Осы теңдеулер жүйесін не Крамер, не Гаусс әдістерімен шешіп, A0, A1 және AN коэффициенттерін тапқан соң, бастапқы бірінші формаға қойып, біз іздеп отқан көмшілікті тауып алуымызға болады. Ал көп жағдайда егер де қарастырып тұрған сол көмшіліктің дәрежесі K түйін нүктесінің санына тең болған жағдайда, онда бұл ең кіші квадраттар әдісі Лагранж интерполяциялық көмшілігімен сәйкестендіреді. А бұл деген сөзіміз интерполяциялық формулалардың аппроксимация формулаларына қарағанда дербес жағдай екендігін байқатады. Енді біз осы ең кіші квадраттар әдісінің сызықтық аппроксимациялау формуласымен танысайық. Бізге 5-ші түрде бірінші ретті дәрежелі көмшілік берілген P1X-тен A0 плюс A1X. Осы көмшілік арқылы 6-ші формула арқылы біз квадраттық ауытқуды құрып аламыз. Осы квадраттық ауытқудың A0, A1 коэффициенттері бойынша дербес туындыларын тауып, нөлге теңестіріп, мінекей
7-ші түрдегі біз екі белгісіз бар екі теңдеулер жүйесін аламыз. Бұл теңдеулер жүйесін не Крамер, не Гаусс әдісімен шешіп, табылған А0 және А1 коэффициенттерін тауып, жаңағы аталған 5-ші формулаға қойып, біз ізделінді көмішілікті тауып алуымызға болады. Мінекі енді осы қарастырып отқан сызықты аппроксимациялау формуласын мінекі мына мысал бірде біз қарастыратын болайық. Y тең f от x функциясы мінекі мынадай кесте түрінде берілсін делік. Ең кіші квадраттар әдісімен сызықтық аппроксимациялаушы y тең a0 плюс a1 x функциясын табу керек. Ол үшін жоғарыда көрсетілген 7-ші формуладағы коэффициенттерді бірінші кестеде көрсетілгендей тауып аламыз. Сонан соң мына түрдегі екі белгісі бар екі теңдеулер жүйесін алып, осыны Крамер әдісі бойынша шешіп, біз A0, A1 коэффициенттер тапқан соң 8-ші формулаға қойып, аппроксимациялаушы функцияны тауып алуымызға мүмкіндік болады. Енді осы алынған аппроксимациялық көмішіліктің қателігін бағалайтын болсақ, яғни ол үшін біз кестеде берілген y-дің мәндері мен осы 8-ші формула бойынша табылған y-сш мәндерінің сәйкес мәндерін салыстыратын болсақ, белгілі бір жағдайда ауытқу бар екендігін байқаймыз. Бұл ауытқудың неге болатындығын біз кейінгі 3-ші есепті шығару барысында түсіндіріп өтемін. Келесі мысал 2. Бұл жерде y тең f от x функциясы мінекі мынандай кесте түрінде берілген. Бұны ең кіші квадраттар әдісінің сызықтық аппроксимациялау формуласын пайдаланып, біз A0, A1 коэффициенттерін тауып, ізделінді аппроксимациялаушы функцияны тауып алуымызға болады. Енді келесі ең кіші квадраттар әдісімен квадраттық аппроксимациялау формуласын қарастырайық. Бұл жағдайда біз 9-ші түрдегі 2-ші дәрежелі көмішілікті таңдап аламыз. Сол арқылы S функциясы, яғни квадратқа ауытқу функциясын құрып, сол квадратқа ауытқу функциясынан A0, A1 және A2 коэффициенттер бойынша дербес туындыларын тауып, 0-ге теңестіреміз. Сонан соң ол коэффициенттерді 10-ші формулаға қойып, табылған коэффициенттерді 11-ші формулаға қойып, ізделінді квадраттық аппроксимациялаушы функцияны тауып алуымызға болады. Енді мінекі мына мысал 3-те, мысал 1-де қарастырып өткен есепке қайта оралайық. Ол жерде біз ол есепті сызықтық аппроксимациялаушы функция бойынша қарастырған болатынбыз, ал бұл жерде енді квадраттық аппроксимациялаушы функцияны пайдаланамыз. Яғни бұл жерде ол белгісіз коэффициенттерді табу үшін кесте 3-ті пайдаланып, ол коэффициенттерді тауып аламыз. Сонан соң мінекі 12-ші түрдегі формула қойып, коэффициенттерді тауып, мынандай түрдегі квадраттық аппроксимациялау формуласын аламыз. Сонымен мына жерде ары қарай тағы да біраз мысалдар сіздердің өздеріңіздің талдауларыңызға ұсынылады. Сонымен бүгінгі дәріс сабағы аяқталды. Келесі дәріс сабағында кездескенше. Сау саламатта болыңыздар.